Өскемен Шимонай Харисей ташолын жөндеу басталды. Тозығы жеткен халықаралық маңыздағы трассаның жая автокөлік жүргізушілерін талай жылдан бері тұйықтатты. Жақында осы жолмен жүріп өткен сенаторлар да оған куә болды. Бұл күре жолда көлік қозғалысы көп, күніне жүздеген жүк көлік өтеді. Апат та жиі тіркеледі. Биыл 30 шақырым жолға жабын төселеді. Қазавтожол мекемесі өкілдерінің айтуынша, қалған бөлігіндегі жұмыс келесі жылға жоспарланған. На текущий год по... Биыл предгорный ауылынан Первомай елдімекеніне дейінгі 30 километр жолды қалыпқа келтіреміз. Қажетті материалдардың төзімділігіне қатты назар аударып отырмыз. Сондықтан орташа емес, күрделі жөндеуден өткендей сапалы болады деп ойлаймыз.